алды қосымша шақырту сұраймыз. Буран, буран, бүркітке жауап беріп. Ақтөбе облысында жер үйлердің бірінде болған жарылыстан жет адам оңбай күйіп қалды. Олардың жағдайы қалай? Оқыс оқиғаға не себеп болған? Маңғыстау облысында 16 жастағы баланы өзінің туған анасы оңдырмай сабап тастады. Ауыр соққыдан жасөспірімнің миы шайқалып, ауруханадан бірақ шыққан. Ана мен баланың арасындағы жанжал неден туған? Қарағанды облысында алапат өрт болып жатыр. Бірнеше күннен бері далалы жерді жайпап жатқан отты құтқарушылар неге сөндіре алмай жүр? Армысыздар, елде болған осы және өзге де жайсыз жайттарды жіпке тіземіз, бұл оқыс оқиға. Ақтөбе облысында жер үйлердің бірінде газ жарылып, жет адам күйіп қалды, олардың үшеуі бала. Бүлдіршіндер бастапқыда аудандық аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілген болатын. Бірақ балалардың жағдайы күрт нашарлап кетіп, бірер күн бұрын санитарлық авиацияның көмегімен облыстық ауруханаға жатқызылды. Дәрігерлер олардың денесі қатты күйгенін айтады. Оқиға Хромтау ауданына қарасты Ақжар ауылында болған. Ондағы жер үйдің кіреберісінде 5 литрлік пластик ыдысқа құйылған газ конденсаты жарылыпты. Соның салдарынан үй ішіндегі 7 адам түгел зардап шегіп, баспананың төбесі опырылып ортасына түскен. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің айтуынша, газ конденсатын үй иесі тұрмыста қолданбақ болыпты. Алматы облысының Балқаш ауданында алапат өрт болып, құтқарушыларды бірнеше күннен бері әбігерге салып жатыр. Онда мемлекеттік орман қоры аумағы өртеніп, шаруа қожалықтарының аумақтары мен жеке демалыс базарлары да жанып кетіпті. Ал бір адам зардап шегіп ауруханаға жеткізілген. Моторлардың да жанып кеткен. 115, 125, 2 үй. 13 сәуірден бері Балқаш ауданының өрт сөндірушілері аяқтарынан тік тұрған. Ондағы желтораңғы Ақкөл ауылдарында қураған шөп пен қамыс өртеніп, лезде басқа аумақтарға жайылыпты. Сөйтіп тілсіз жау ерекше қорғалатын іле Балқаш резерватының аумағына дейін жетіпті. Оттан балық аулау аумақтары жойылып, ондағы кәсіпкерлердің коттедждері мен моторлы қайықтары күлге айналыпты. Көл жағасындағы қамыс пен жүздеген гектар жердегі құрғақ шөп те түгі қалмай жанып кеткен. Құтқарушылардың айтуынша, өрттің 3 ошағы бар. Әзірге оның тек біреуі ғана сөндіріліпті. Телефон байланысының жоқтығы мамандардың жұмысына кедергі келтіріп жатыр екен. Төтенше жағдайлар министрлігі шығын көлемі мен оттың қанша гектар аумақты шарпығанын өрт сөндірілгесін жарияламақ. Ал Павлодар облысында биткоин өндіретін майнинг компания өртеніп кетті. Төтенше жағдай сейсенбі күні Солнечный кетінде болған. Фермадағы оттың қатты болғаны сонша қою түтін айналаны түгел басып қалыпты. Мұны көрген ауыл тұрғындарының зәре құты қашқан екен. Апат орнына 14 құтқарушы шұғыл жетіп, олар өртті 2,5 сағатта әрең өшіріпті. Белгілі болғаны, компанияның аумағында майнингке арналған құрылғы мен қабырғалардың қаптауы жанған екен. Қайта өрттен ешкім зардап шекпепті. Оттың неден тұтанғаны және криптовалюта өндірушілеріне қанша шығын келгені анықталып жатыр. Ақмола облысының Щучинск қаласында науқасталып бара жатқан жедел жәрдем көлігіне оғатқан адам анықталды. Ол 17 жастағы студент болып шықты. Ехали по улице Шоссейная и вот так. Произошел выстрел. Осы аптада медицина қызметкерлері өздерінің көліктеріне белгісіз біреудің оғатқанын айтып, бейне жазба жариялаған болатын. Дәрігерлер тек қарудың тарс еткен дыбысын естіпті, бірақ көлікке нақты кімнің оғатқанын байқап үлгермепті. Сол сәтте жедел жәрдем көлігінің ішінде аяғы ауыр келіншек болған екен. Қайта әйнекті тесіп өткен оқ ешкімге тимеген. Осы оқиғадан кейін полицейлер жедел іздестіру жүргізіп, күдіктіні қолға түсірген. Сөйтсе, көлікке абайсызда оғатқан студент екен. Ол өзінің достарымен кешкісін көпқабатты үй ауласында қарудан металл бөтелкелерді атып ойнаған. Сол кезде атылған оқ абайсызда жедел жәрдем көлігіне қарай ұшыпты. Қазір оқыс оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Маңғыстау облысының Жаңаөзен қаласында 16 жастағы баланы туған анасы оңдырмай сабап тастады. Ауыр соққыдан жасөспірімнің миы шайқалып, ауруханадан бірақ шығыпты. Басына қатты соққы тиген бала қаланың орталық ауруханасына жеткізілген. Дәрігерлер оған шұғыл көмек көрсетіп, аман алып қалыпты. Бастапқыда медицина қызметкерлері науқастың миы соққыдан шайқалған деп анықтама жазған екен. Бірақ тергеу кезінде оның туған анасынан таяқ жегені анықталыпты. Қазір жасөспірім ауруханада емін жалғастырып жатыр, ал оның анасының не себептен мұндай қадамға барғаны белгісіз. Бір анығы, жергілікті қамқоршылық органдар қазір ол әйелді ата-ана құқығынан айыру мәселесімен айналысып жатыр.
Қарағанды облысында су тасқыны кезінде жоғалып кеткен бұрынғы депутат әлі де іздестіріліп жатыр. Нұр Отан партиясының экс-депутаты Нұрлан Сүлейменов осыдан 9 күн бұрын Нұра ауданында болған су тасқыны кезінде жоғалып кеткен болатын. Із-түссіз кеткен кәсіпкерді іздеу жұмыстарына төтенше жағдай қызметінің өкілдері мен полиция қызметкерлері тартылды. Тіпті әуеден тікұшақта жұмылдырылды. Бірақ еш нәтижесіз. Өткен демалыста оның Mitsubishi Pajero көлігін құтқарушылар судың астынан шығарып алған болатын. Ал күні кеше еліміздің төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин экс-депутатты іздеуді әлі де жалғастыратынын, бірақ оны тірі табамыз деп үміттенбейтінін жеткізді. Дегенмен фермерді іздеуге жергілікті тұрғындар да кірісіп кетті. Көкшетауда 5 қабатты үйдің балконы опырылып, тура көлік үстіне құлап түсті. Қайта сол сәтте машинаның ішінде де жақын маңда да ешкім болмапты. Жерге құлаған бетон қабырға көліктің алдыңғы бөлігін жапырайтып тастапты. А он оцелел, эта вода затекала туда. И никто, это вот КСК надо. Оқыс оқиға сейсенбі күні түс ауа болған қаладағы 40 жыл бұрын салынып әбден ескірген үйлердің бірінің 5-ші қабатындағы балкон кенеттен опырылып түсіпті. Сол уақытта пәтер иесі үйде болмапты. Апат орнына шұғыл жеткен құтқарушылар бірден үй маңын қоршауға алып, шашылған кірпіш пен бетонды жинастырыпты. Кейін үйдің шатырына шығып, бүгітіліп әзер тұрған балкон қоршауы мен бетон қабырғаны түгел бұзыпты. Қазір апаттың нақты себебі мен шығын көлемі анықталып жатыр. Ал Қарағанды облысында жүк көлігі мен полицейлердің қызметтік көлігі соқтығысып қалды. Жол көлік апаты салдарынан бір тәртіп сақшысы оқиға орнында қаза тапты. Ал көлікті тізгіндеген екінші полиция қызметкері ауыр халде жатыр екен. Жантүршігерлік жол апаты кеше таңертең Балқаш қаласының маңында болыпты. Қызметтік көліктің ауыр техникамен қалай түйісіп қалғаны белгісіз, әйтеуір жеңіл көліктің қатты бүлінгені байқалады. Қазір аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Жетісайда жүргізуші полиция қызметкерін 30 метрге дейін көлігімен сүйреп кетті. Оның мұндай тәртіпсіздікке баруына полицейдің көлік терезесіндегі тұмшаланған пленканы алып таста деген ескертуі ұнамаған сыңайлы. Сізді тоқтату, хаттама жазу себебі жойылғанша автокөлік айыптұрақта қойылу керек. Сіз өшірден жойсаңыз, өшірден қоймаймын. Патрульдік полиция инспекторы жүргізушіге көліктің терезесін тұмшалау заңға қайшы екенін түсіндіріп, пленканы алып тастауды сұрайды. Оны мұқият тыңдаған көлік иесі әуелі талапты орындайтынын айтып, кейін полицейді сүйрей жөнеледі. Сөйтіп 30 метр жүріп барып, бірақ тоқтаған. Болған оқиғаның барлығы полицейдің кеудесіндегі бейне жетонына түсіп қалыпты. Қазір автокөлік айыптұраққа қойылып, иесі тергеліп жатыр. Оның үстінен билік өкіліне қатысты күш қолдану бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қарағанды қаласында қонақ үй кешендерінің бірінде жасырын жұмыс істеген покер клубы анықталды. Заңсыз ойын бизнесін 5 адамнан тұратын қылмыстық топ ұйымдастырған екен. Оларды тінту кезінде 2 миллион теңге және 1 мың ақш доллары сомасындағы ақша табылыпты. Сондай-ақ ойын карталарының колодасы, фишкалар мен покер ойнауға арналған үстел тәркіленіп алынды. Қазіргі уақытта заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырған қылмыстық топтың үстінен тергеу амалдары жүргізілуде. Батыс Қазақстан облысында құны 2 миллиард теңгеден асатын ірі көлемдегі киік мүйізін көлікке тиеп алған браконьерлер ұсталды. Олардың машинасын тінту кезінде қызыл кітапқа енген жануардың 805 дана мүйізі табылды. Қолға түскендердің үшеуі де Бөкей Орда ауданының тұрғындары болып шықты. Олар полицейлерге киіктерді атпағандарын айтып, бірден жауапкершіліктен бастарын алып қашуға тырысты. Өздерінің айтыстарына қарағанда, олар тек өліп жатқан жануардың мүйізін кесіп, күзден бері жинаған. Дегенмен полицейлер күдіктілердің бұл сөздеріне сене қойған жоқ. Бірден үшеуінің де қолына кісен салып қамауға алды. Қазір күдіктілердің үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүргізіліп жатыр. Арнайы тағайындалған сараптама негізінде ұсталғандар киіктерді өздері атып алды ма, әлде рас мен өлекселердің мүйізін тердіме сол жағы анықталады. Сондай-ақ ірі көлемдегі мүйізді сатып алушылар да іздестіріліп жатыр. Ал Орал-Атырау тас жолында 2,5 тоннадан астам ұсақ балық пен 50 келі бекірені заңсыз алып бара жатқан браконьер ұсталды. 46 жастағы азаматтың көлігін тінту кезінде полицейлер бірнеше қап тауыпты. Оның ішінде 2,5 тонна ұсақ балық пен 50 келі бекіре салынған екен. Көлік жүргізушісінің балық аулауға ешқандай рұқсаты жоқ болып шықты. Заңсыз жолмен тасымалданған өнім тәркіленіп, күдіктінің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Оның кінәсі дәлелденсе, 500 мың теңгеге жуық айыппұл төлейді, немесе 40 тәулікке қамалуы мүмкін. Оқиға орны анықталды, қосымша шақырту сұраймыз. Боран бүркітке жауап беріп.